Түркістан облысында құс шаруашылығы саласындағы ірі инвестициялық жоба кезең-кезеңмен жүзеге асырылып жатыр. Қарқын трейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі заманауи агроөнеркәсіптік кешен мен жоғары технологиялық құс етін өңдеу фабрикасын салуда. Жобаның жалпы құны 53,7 миллиард теңге. Кәсіпорын толық іске қосылғанда 1000 адам тұрақты жұмыспен қамтылып, жылына 48 мың тонна құс еті өндіріледі. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары бірнеше бағытта қатар жүргізілуде. Қарқын трейд серіктестігі аясында 10 құс фермасының құрылысы аяқталуға жақын. Сонымен бірге қасапхана, әкімшілік ғимарат және өндірістік қалдықтарды өңдеу цехын салуға дайындық жүріп жатыр. Бізде жалпы жылына 48 мың тонна құс етін өндіретін жоба осы ауданда құрылыс жұмыстарын бастады. Жалпы инвестиция сомасы 53 миллиард. Жобаны 3 кезеңге бөлінген. Бірінші кезеңі 15 мың тоннаға, екінші кезеңі 24 мың тонна, үшінші кезең 48 мың тоннаға жоспарланған. Бірінші кезең 27 жылдың соңында жоспарлануда іске қосылуға. Жалпы ашылатын жұмыс орын саны 1200 адам болады. Жалпы жоба аясында бізде 96 құс фермасы, сою цехы, және орама, дайын өнім сақтау қоймалары мен инкубатор және элеватор, жем дайындау элеваторы жоспарлануда. Қазіргі таңда бізде 10 құс фермасының құрылыс жұмыстары жүріп жатыр және сою цехының жер дайындау жұмыстары жүріп жатыр. Ал Түлкібас құс фабрикасы серіктестігі бойынша құс фермалары мен инкубатордың құрылысы биыл шілде айында басталады. Сондай-ақ Түлкібас жем серіктестігі аясында құрама жем зауыты мен элеватор салу жоспарланған. Қазір бұл жобаға қажетті жер телімдерін рәсімдеу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар кәсіпорында қажетті инженерлік инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жұмыстары да қолға алынған. Табиғи газға техникалық шарттар алынып, жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Электр желілерін тартуға облыстық бюджеттен қаржы бөлінген. Ал кәсіпорын ауыз сумен арнайы ұңғыма арқылы қамтамасыз етіледі.